Сәлеметсіздер ме, Асылбекова Сима 207 тобы. Бүгін біз бұл видеода теріні, яғни кутисті, немесе басқашалай айтқанда жалпы жамылғына интегументум коммунына жататын боламыз. Бұның құрамына тер бездері, май бездері, сонымен қатар нерв ұштары, сезімтал, бұлшықеттер, шаштар және де тырнақ келеді. Тері негізінен үш қабаттан жатамыз: эпидермис, дерма және де оның тері асты шел қабаты. Бұл бізде эпидермис, оны тері үсті қабаты деп атаймыз, және де оның астына орналасқан дерма. Дерманы біз тері асты қабаты, стратум, оны субстанция дерма деп атаймыз, немесе оны корниум деп атаймыз. Және де астындағы тері асты шелінен тұрады, оны тері асты қабаты, оны стратум субкутанеум деп атаймыз, немесе осы субстанция тела субкутанео деп атаймыз. Эпидермиске тоқталайық. Эпидермистің өзі бірнеше көптеген қабаттардан тұрады. Эпидермис оның мынандай көлденеңінен ұзындығы, қалыңдығы деп айтсақ болады 0,0,7-ден 0,4-ге дейінгі аралықта әртүрлі болып ауытқып орналасады. Ең қалың тұсы бұл табан мен алақан терілерінде болып келеді. Ең қалыңы негізі табанда. Эпидермис негізі көп қабатты эпителийден тұрады. Ол сыртқы қабатында үнемі, сыртқы ең үстіңгі қабаты үнемі түлеп отырады. Себебі бұл жерде эпидермистің өсуші қабаттары болады. Ол өскен сайын үстіндегі ескі терілі қабаты ол түлейді. Және де осы өскіндік қабатты мынау тұрған көріп тұрсаңыздар, бұны біз стратум генеративум деп атаймыз. Өсу немесе өскіндік қабат, оны 5-12 жасушалардан құралады. Осы эпидермистің ең терең қабаттарында. Осы қабаттың дермаға бірден жанасатын бір қабатты жасушалары, яғни призма тәріздес пішінде болады. Ол қабатты стратум базали деп атаймыз. Ал сонымен қатар өскіндеу қабатында жаңағы айтқан стратум осы гернинативумда бізде арнайы пигменттер болады. Сол пигменттердің әртүрлі қалыңдықта және де әртүрлі болып орналасуының есебінен терінің цветі әртүрлі болып келеді. Алуан түсті өскіндік қабаттың үстінде, осы өскіндік қабаттың дәл үстінде бізде стратум спиносум болады, оны бүршікті қабат деп атаймыз. Одан соң дәндесін қабат, сол стратум спиносустың үстінде мына жақта не болады, стратум генеалосум, яғни оны дәндесін қабат деп атаймыз. Және де бұлар протоплазмалық нелерден тұрады, кератогиалиндерден тұратын болып келеді. Сонымен қатар осы дәндесін қабаттан жоғары ерекше жылтыр болып келеді. Ол элединге толы болады, іші, яғни сұйықтыққа 3-4 қатар жасушалардан құралатын шыны тәрізді қабатта жататын боламыз. Ол қабатты стратум люцидум деп атаймыз. Эпидермистің ең беткі қабаты мына тұрған көрініп, оны біз стратум корнеум деп атаймыз. Жалпақ мүйізделген жасушалардан тұрады. Және де жаңа айтқандай, үнемі жаңарып отырады өсуші жасушаларының әсерінен. Келесі осы эпидермистен кейін бізде мына тұрған дерма қабаты. Дерманы біз кортиум немесе субстанция дерма деп атадық. Және де ол негізінен мезодерманың туындысы болып келеді. Және де бұл негізі бұл дерманың өзі дәнекертінді талшықтардан тұрады. Дерманы екі қабатына жатамыз. Сәл жоғары тұрады, және де астындағы торлы қабаты. Үстіндегізі емізікшелі қабат деп атаймыз. Емізікшелі қабатты стратум папилляри деп атаймыз. Себебі ондағы емізікшелердің болуының әсерінен және де емізікшелердің арасында емізікше аралық жүлгілер солки интерпапилляристер орналасады. Және сол жерлерде бізде мына тұрған қан тамырларының ұштары, нервтің ұштары және лимфа тамырларының ұштары болады. Негізінен тері бізде эластикалық және де коллагендік талшықтарға өте бай болып келеді. Және сол шандырдан, тері астындағы шандырдан осы дермаға және де осы дерма және эпидермиске бізде солар бағанағы кератин, эластиндер қайта осы теріге өтетін болып келеді. Ал торлық қабатында, яғни стратум ретикулярите, бұл жерде бізде әртүрлі шырмаланған түрде оның май бездері, мына қарап тұрсақ тері бездері, май бездері және де әртүрлі жаңағыдай нелер болады.
әртүрлі бездердің торлары орналасқан болып келеді. Және осы бізде дермада сондай қандай бізде жылтырлау болып келген көлденең жолақты бұлшықеттерді байқайтын боламыз. Көлденең жолақты бұлшықет қабаты бізде ол қалталарда, қанаттарда, май бездеріне бағытталған және шаштарда, тері бездерін, сонымен қатар мынау шаштарда тік бездерді, точнее мынау шаштың бездерін, шашты талшықтарын көтеретін бұлшықеттер болып келеді. Мына суретте қарайтын болсақ, міне көлденең жолақты бұлшықет болып келеді. Оны біз мускулус эректорис деп атаймыз. Ол негізінен май бездерге бағытталады, шаштарды, түктерді көтереді жиырылуының әсерінен, және де жиырылған кезде бізде мұнда орналасқан тері бездері, май бездері өздерінің теріні және де майларды бөлетін болып келеді. Кірпіктер, қастар, сонымен қатар мұрын қуысының бұлшықеттерінде, точнее сол қуыстарда бізде бұлшықетті қабат болмайды. Және де бұл бұлшықетті қабақ, яғни көлденең бұлшықетті қабаттар бізде кірпік, қас, мұрын қуыстарында болмайды, яғни бұлшықеттер болмайды. Ал ұма терісі және де емшек үрпісінің терісінің айналасындағы жылтыр бұлшықеттер біздер олардың түк қалталармен байланыстары болмайды. Тері асты қабатында бұлшықетті қабаттың құрап орналасқан болып келеді. Және де осымен тері қабаты аяқталады. Ол ешқандай да айқын шекарасыз бізде тері асты қабатына, яғни тері асты шеліне ауысып кетеді. Оны телосуб кутена деп атаймыз. Ол жерде негізінен коллагендік және де эластикалық дәнекер талшықтарынан тұратын ілмекті торлар түзеді. Оның ілмектерінің ішінде көп мөлшерде осының май жасушалары және борпылдақ тінге, яғни дәнекер тіннің борпылдақ тінге толы болып келеді олардың іштері. Және де осы жалпы алғанда тері кутистің беті бізде тегіс емес болып келеді. Себебі онда көптеген плисы, жүлгелер, төмпешіктер, криста және де тесіктер болады, яғни оларды пори деп атаймыз. Сонымен қатар терінің бетінде бізде тұрақты және де тұрақты емес қатпарларда жатамыз. Терінің тұрақты ірі қатпарлары болады, оған қабақ, құлақ қалқаны, бүрікбас және де негізі ұятты ерінде жатады. Қатпарлар сондай-ақ осы буындардың маңында болады. Мысалға шынтақ буынның жанында бізде плиса кубиталис болады. Шат қатпарында плиса инкуаналис болады деген сияқты. Ал терінің тұрақты емес қатпарларына тері асты шелінің әлсіз дамыған орындары түзіледі. Яғни осы тері асты шелі болды, жаңағы тері асты қабаты. Сол жердегі әлсіз дамыған орындар сол терінің тұрақты емес қатпарларын түзеді. Олар маңдай тұсында көлденең қатпарлар түзіледі. Сосын қастың арасында тік қатпар, маңындағы қатпарлар осы неге байланысты, яғни бағана тері асты қабатындағы тұрақсыздыққа байланысты болып келеді. Терінің беткейінде сонымен қатар жүлгелер болады. Мысалы, мұрын ерін жүлгесі, сулкус назолабиалис шынтақ жүлгелері, сулкус кубиталис деген сияқты жүлгелер болады. Сонымен қатар бізде өзіміз көріп отырғандай, мұнда тері және де май бездерін көріп отырмыз. Тері бізде бірнеше бездерден тұрады, олар көбінесе дерма қабатында орналасады. Және де май бездерін гландула себация деп атаймыз, ал тері бездерін біз гландула сударифиса деп атаймыз. Мысалға бірінші май бездеріне келетін болсақ, ол гландула себация деп аталады. Негізінен галакринді бездерге жатады. Және де оның пішіні әртүрлі ұяшықты, яғни міне көріп тұрсаңыздар, ұяшықтардан тұрған секілді, сондықтан ұяшықты әртүрлі болып келеді. Олар негізінен алақан, табанды, солының терістерін қоспағанда бүкіл теріде, бүкіл адам ағзасының терісінде, дермада барлық дене бойында болады. Май бездері түк баданалармен, яғни мынау тұрған фолликулалармен байланысты болады. Осы жерде олардың шығатын тесіктері болады. Әр түк баданасына 1-ден 3-ке дейінгі май бездері ашылады. Егер де бір фолликула болатын болса, міне мына жақта мынау случайда бізде бір ғана түтік, яғни май безінен шыққан түтік шығып тұрған көріп отырмыз. Қабақтар, еріндердің қызыл түсті жиектері,
сосын емшек үрпілерінде, сонымен қатар іштің бетінде және де артқы тесік маңайында, және де шаш өсе бермейтін орындарда май бездері бірден тері беткейіне ашылады. Ал егер де шаш өсетін болса, мысалға бас терісінде, ол мынау шаштың түбінде орналасқан фолликулаларға через фолликуламен неге осы терінің бетіне шығады. Ал басқа бөлімдерде, яғни шаш өспейтін іш аймақтарында мысалы, олар бірден теріге шығатыны байқалады. Ал енді мынау тері бездеріне келетін болсақ, тері бездерін жаңа айтқандай гландула сударифера деп атаймыз. Оны мынау галокриндікке жататын болса, бұны біз мерокриндік бездер деп атаймыз. Өзі негізінен екіге бөлінеді: экриндік бездер және де апокриндік бездер деп, яғни бөлінуіне байланысты. Экриндік бездер олар сұйық секрет бөлетін жай микриндік бездер болып саналады. Ал апокриндік бездер болса, олар кәдімгі мерокриндік бездерге деп саналмайды. Себебі олар секрет бөлу кезінде олардың безі жасушалары жартылай үзілгенмен ыдырап бұзылмайтын болып келеді. Және де тері безінің барлық бетінде шашылау орналасады. Тері бездері жалпы терінің бүкіл жерінде, қандай жер болмасын, әсіресе алақан, табанның бойларында, алақан мен табанда өте көп. Әсіресе мына тері бездер. Сондықтан да алақанның, табанның терілеуі адамдарда байқалады. Және еріндердің қызыл жиектерінде, аталық мүшелердің басында, бұларда өте майда болып келеді бұлар тері бездері. Алақан табанға қарағанда олар әлде қайда азырақ болып келеді.